Атом электростанциясының құрылысы қоғамдағы өзекті мәселелер қатарын айналды. Бұл тұста түрлі сала өкілдерінің басын қосқан ауқымды шаралар легі де тоқтаусыз өз жалғасын табуда. Күні кеше өңірге ғалымдар келіп, Жамбыл политехникалық жоғары колледжінің оқытушыларымен және студенттермен кездесті. Кездесу барысында мамандар атом электр станциясын салу елімізде қуат көзін тұрақтары қауіпсіз түрде қамтамасыз ететін бас айтты. Энергияны жеткілікті болу Қазақстанның әлемде алдыңғы елдер қатарына қосатынын жеткізді. Инфрақұрылымның дамуы, өнеркәсіптің өсуі, жаңартылатын энергия көздерімен қатар атом электр станциясында елдің экономикалық болашағына үлкен үлес қосатынында сөз болды. Сонымен қатар Қазақстанда табиғи уран қоры өте мол және оны тиімді пайдалану елдің экономикалық даму үлкен серпін беретінін тілге тиек етті. Сіздерге келген басқосуымыздың негізгі басаты, қазір бәріміз талдап атқан, біреулеріміз керек, а біреуіміз керек емес шығар деген атомды электростанция туралы. Соған білгенімді айтқым келеді. Ал шынымен соларға айтқан дұрыс па? Ал халықтың көбісі атомдық электростанция керек дейді. Ал әлемге қараса, то же самое Германия, то же самое Франция, даже катастрофа была. Япония сюда каптаган Пелембайджа, он шахты, дерма шахты атомных электростанций бар. Егер керек болмаса, олар неге жауапты самай? Оны пайдаланып жатыр. Кездесу сонда мамандар қатысушы тараптың сауалдарына жауап беріп, халық арасындағы түсініспеушілікті азайту мақсатында ақпараттық түсіндіру жұмыстары жүйелі түрде жүргізілетінін жеткізді. Бақжан Шамшиева, Аслан Қожахметов, Азамат Бескенов, 77 News.